Ақын Мұзафар Әлімбаевтың «Туған жерді сүйу парыз, сүйу үшін білу парыз» деген тамаша жыр жолымен алдағы келе жатқан космонавтика күнімен жерлесіміз Талғат Амангелдіұлы Мұзабаевқа арналған гимназиямыздың өлкетану бағытында даярланған видеороликін ұсынамыз. Талғат Амангелдіұлы Мұзабаев Қарғалы кентінде 1951 жылдың 7 қаңтарында дүниеге келген. Талғаттың әкесі журналист, анасы Қарғалы кентінде балалар дәрігері ретінде денсаулық саласында еңбек еткен қолы жеңіл, емі шипа жан еді. Ал Талғат Амангелдіұлы Қарғалының нөмірі бірінші мектебінде оқыған. Кейіннен ата-анасының жұмысына байланысты отбасы Алматыға ауысты. Туған жер мен өскен елге келген сапарында Талғат Амангелдіұлы Құдайға шүкір талай жердің дәмін татып жақсы мен жайсаңның жанында жүріп сапарлас әрі дастарқандас болғанымды мақтан етемін. Сол үшін де алдымен Алла Тағалаға, екіншіден туған халқыма қарыздармын деген екен. Қолым қалт еткенде туған жерге асығамын. Ойлап отырсам, Тоқтар ағаммен және өзге де ғарышкерлермен бірге 1991 жылы қараша айында туған жерге келдім. Әсіресе есімде қалғаны 1995 жылдың 14 сәуірі. Өйткені бұл жолы анамыз Салиха, зайыбым Виктория, ұлым Данияр туған жерге бірге келдік. Елден, жерден айналайын, аялап алақандарына салып құрметтеді. Ауылымның, ауданның, Алматы қаласының, Алматы облысының құрметті азаматы атандым. Президент жарлығымен халық қаһарманы мәртебесі берілді. Ер жүрек, батыл да батыр, үш ғарышкер ұлдары бар қазақ халқы қашанда бақытты десек қателесе қоймаспыз.
әр дайым туған жерде осындай батыр ұлдар өмірге келе берсін.